есептің шарты бойынша бізде үш х квадрат минус төрт х функциясы берілген және м нүктесі берілген 2:19 координаттармен. Есептің шарты бойынша бізге берілген функцияның м нүктесі арқылы өтетін графика м нүктесі арқылы өтетін алғашқы функциясын табу керек. Алғашқы функцияны табайық. Fx тең интеграл x квадрат минус 4x dx. Бұл жерде тікелей интегралды вариантын қолданатын болсақ, x квадраттың алғашқы функциясы x куб болады. Минус 4x-тің алғашқы функциясы 2x квадрат екені анық. Плюс қандай да бір тұрақты c саны. Сонымен бізде fx тең x куб минус 2x квадрат плюс c. Мынау m нүктесінен өтетін болса бұл функция, онда мынау теңдік орындалады деген сөз. F-тің үлкен ағаш функцияның 2 нүктесіндегі мәні 19-ға тең. Орнына қоятын болсақ, F 2 тең бізде 2-нің кубы, 2-ні X-тің, мына жерге қойып шығамыз, минус 2 көбейтілген 2-нің квадраты плюс C тең болады 19-ға. Мынау теңдеуді шешу арқылы біз C-ны табамыз. 2-нің кубы алынған, мынау да 2-нің кубы 8-ден айырмасы 0 болады, сонда C бізде 19-ға тең. Осы 19-ды орнына апарып, C-ның орнына қоямыз. Үлкен fx функциясы бізде тең болады. X куб минус 2x квадрат плюс 19-ға. Бұл біздің есебіміздің жауабы.